Атым Гүлмира, туған жерім оңтүстік облысы Жетісай, Гагарин өңірі, Мырзашөл, Ташкент, сол жақта туып өскенмін. 25 жасымда Астанаға келіп, 25 жасымнан бастап сол аруақ қыса бастады. Мен басымды тауға да ұрып, тасқа да ұрып, емшілер іздеп бата алғым келіп, қасиет жолын ұстанғым келді. Себебі менің анам, әпкем емші болды. Содан олар дұрыс ұстай алмағаннан кейін аруақ мен қысып бастады. Менен намыс қатырсы осы қасиетімді арғай жалғастырайын деп, әке шешеме, бауырларыммен базарда сауда істеп жүрген кезде бір күнге араласып жүрген жолдас қыз келіп, осы бір жерге алып барайын деген кезде мен жүрегім сонда бір сол қыздың арқалы екенін, ерекше адам екенін бірден түсіне қойдым. Бұл да бір тылсымның берген бір сезімі. Менде сонда бір сезіп жүрдім. Көрген түстерім, аяндарым бәрі дұрыс келетін. Ізденіп-ізденіп жүріп, сосын ордаға бардық. Орданың иесі Ниязби ата ордасына бардық. Ниязби атадан Бердібек атаға көштік. Бердібек атадан сосын Түркістанға шығып, Бестісарға барып, 2008 жылы Ақулы қасиет берді. Ақуыл қасиет бергеннен кейін, екі айдан кейін маған ордашасын деді. Менің үлкен жетекшіміз Айша тәте болды, одан кейін Фатима болды. Оларға үлкен алғысым шексіз әрине. Қазір ол кісілер адасып жүргенімен, олардың маған сіңірген еңбегі, көрсеткен несі, маған сіңірген еңбегі бәрі ерекше, оларға бас ием, рахметімді айтамын, ешқашан олардың жақсылығын ұмытпаймын. Тектұрмыс әулие атамыздың ордасын аштым. Сол кісі әулие атамыз ылғи да демеп, қолдап жүрген мен әрдайым сеземін. Үйде үшінші, алтыншы күнде шырақ жағамыз. Үйге өте көп халық жиналды. Қаншама халыққа Алланың құдіретімен өте көп жәрдемдер болды. Қуанамын, түрлі әулелерді аралап, әр әулен аралаған кезде әрқайсының қасиетінен берілетінін түсіндім, не бір химиттерді көрдім, не бір жақсылықтарға кездестім. Сол Ниязби ата ордасына жүрген кезде жолдасым Мұратпен біз екеуміз Сарыуыз балапан болып, ол Сұңқар, мен Аққу болып, екеуміз отан құрдық. Одан кейін 2014-тен бастап Айнұр қыз мен көршім болды. Сол басыма іс түсіп, өте ауыр сынаққа түскен кезде Айнұр қыз мені басқаша тәрбиелей бастады. Мені ол кезде бәріміз ешқайсымыз ата жолында жүргенімен киінбейтінбіз, басымызды онша жаба қоймайтынбыз, шалбармен ашық шашық бүкіл жеріміз ашылып шайтан кейіппен жүретінбіз. Айнұр мені жетелеп тәрбиелеген кезде өзімде аяндар алатынмын, аяндарымда нық көрсетіп, бүкіл жақсылықтарды көрсетіп, қателіктерімді түс арқылы көрсетіп, мен Айнұрға WhatsApp арқылы жіберіп, Айнұр маған жауап береді. Солай өзімді тәрбиеледім. Әр аптаның 4-5 күндері ораза ұстадық. Ұстатқызды, намазға жықты. Ол кезде Құран кітабын ашып оқыған емеспіз. Құран кітап төрде тұрады, ашып оқыған емеспіз, ашып оқитын болдық. Бүкіл жағымыз жаптық. Бір жыл дегенде мен өзім тәрбиелеп шығара алдым. Ішім толы қара түнек жылан екен. Оның барлығы оразамен, оразаның жақсылығымен, хикметімен кәдімгідей шықты. Өз көзімен көрдім ол қара түнектерді. Орамал оратқызбайтын, жақтыртқызбайтын, іштей шабуыл жасатқызатын сол қара түнектер. Солардың барлығы, хикметтердің бәрін өз көзіммен көрген екен сол өліп ораза ұстаған кезде олар іште жанады екен, дағын сен қиналғанда олар іште жанып жатады екен. Солар құсық арқылы, жаңағы іш өту арқылы іштен денеден тазаланып шығып, өз көзіңе көрсеткен кезде осы бәлекеттердің бәрі мен де болды ма деп, жаңағы жүзің нұрланып, аппақ болып, ішкі дүниең ерекше бақытты күй кешіп, бір ерекше сезімдер алатын болдым. Аян түстерімде нақты-нақты болып, бір жылдық, екі жылдық, он жылдық жоспарларды беріп бастады. Мен оны тікелей тоқберген ағаймен таныстым. Ордаға
бір жарым жыл дегенде рұқсат түсті. Қамшыға бардық, одан Альмерек атаның бұлақтарынан өтті, Павлодардың Маралды көлінің суы өте керемет екен, небір ауруларға, небір жымперілерді кәдімгідей денеден қуып шығады екен ол сулар. Жаңағы Альмерек атаның суының қасиеті ішкі дүниедегі төрт мақлұқтың періңді, шайтаныңды, жыныңды, жаңағы періштеңді және жаныңды қандай мінез бар, қандай қасиеттер бар, соны Альмерек атаның суы анықтап береді екен. Мен Альмерек атаның суына барған кезде жаңағы сайтаным ішімде сөйлеп жатты. Енді бұл суға екінші қайта келіп түспеспін деген үн бірден шыға қойды. Мен соның сайтанның үнігенін бірден сезе қойдым да, оның ықпалын өзіме бағындырып, іштегі сайтанды ықпалы, өзімнің қыпалым сайтанға жүргізетін болдым, нәпсіні жең алдым. Оразанда ұстау оңай болған жоқ, ол да хикметтермен келді маған. Не бір өмірімде, мысалыға біз Құқберген ағайға дейін бір 20-30% ғана хикметтер басымыздан өтіп жатқан болса, Құқберген ағайда 90% хикметтер көрудеміз. Зікірлер әулеталарын басына барған кезде әбден дайындық болу керек. Қамшыдан өту, солардан өту, небір хикметтерді маңдай көз ашық болу керек, сен таза болуың керек. Сол кезде ғана әулеталарының басына бар, зиратта аласың сен. Зікір оқылған кезде Құран зікір болып оқылады. Әуендетіп, қобыздың үнімен үндесіп, сонда зікір оқылған кезде маңдай көз ашылған аққу сұңқарлар түрлі хикметтерді көреді, аян көреді. Ұйқыда отырғандай болады да, бірақ не бір сол әулеталардың түрін көрсетеді, өмір жайлы көрсетеді. Сосын қандай жақсылықтар істегенін, қандай халыққа, Аллаға қандай ісімен жаққаны, қалай ол әулелікті алғаны, қалай халықтың аузына қандай атпен ілінгені, мысалы осы жерде төңіректе жатқан Ақберен әуленің тұрғандай екен, Ақпарақ әуленің тұрғандай екен, барлығын көзімізге көрсетті. Қырықбай әуле ата мысалыға Абай атамызға ұқсайды екен. Тағы Ақмүйізді әулені көрдім, бойы кішкентай шымырғана болғанымен аттың арқасына жатқан кезде сыйып кететін, сондай кішкентай бойы кішкентай болғанымен алып күшті, рухы биік, өте ештеңеден қорықпайтын, тайсалмайтын, жаңағы аттың үстінде қылышымен сермеп жауды қырып жатқан кезде қабан, мүйізді қабан сияқты елдің көзіне көрінген кезде, қылышы жарқырап, күнге жарқырап көрінген кезде сол мүйізді деген аталған екен. Сондай хикметтерін бәрін көрсет, зікір арқылы көрдік. Бұл маңдай көзі арқылы сол аяндарды көрдік. Сол аяндарды көрген екен қалай сенбеске. Мысалыға аруақты шірік дейді, ол не аруақты тыныш қойыңдар дейді, ол бітті, олардың күні бітті дейді, қалайша ол күні бітеді. Мысалы мен аққу болып осы 11-12 жылдан бері Арыстан баба мен өте ұлы қари болған Мұхаммед пайғамбарымыздың кітабын бізге қазіргі ұрпақтарға жаттап алып 600 бет Құран кітабын жаттап алып бізге жеткізген Құлқожа Ахмет Яссауи бабаны тәрбиелеп бізге сол кісілердің хикметтерін, жаңағы жақсылықтарын бізге жеткізіп, ислам дінін ары қарай жалғастырып, ата дәстүр жалғастыра білген сондай кісілермен, сол кісілердің аруағымен бетпе бет отырып, көзді жұмып алып бетпе бет отырып сөйлескенде, Төле би, Әйтеке би, Қазыбек билермен сөйлесетін жағдайға келгенде қалайша біз олар шірік дейміз. Олар біз мына жақты қиналып жүрсек, олар да бізге перде арқылы бізге көрінбейді. Алланың алдында жүріп олар да қиналады екен. Олар біздің алдымызда, біздің тілеуімізді тілеп Алланың алдында жүреді. Алладан бізге қолдап жүреді. Тілеуімізді тілейді, кешірім тілейді. Қателіктер жасасақ, олар бізден бірге жазаланады екен. Адамдар ойлайды, сендер аруақты мазалай бересіңдер де. Жоқ, аруақ бізді мазалайды. Дұрыс жүріңдер, дұрыс сөйлеңдер, жаңағы ата дәстүрмен жүріңдер,
қисықтілік істемеңдер, күнә батпаңдар, ақыретке барған кезде, арғы дүние барған кезде сұрақ жауап өте ауыр болады. Бұл өмірде істеген істеріңе 10 есе, 100 есе жауап беріледі деген насихаттар, жаңағы қиналып қалмаңдар деп бізді дұрыс жолға салу мақсатында жаңағы жақсылықтар қарай дамыту, ұрпақтарды дұрыс тәрбиелеу және ең маңыздысы киімді дұрыс киініп, өзіміздің қазақылық қабет бұрып, жаңағы шайтандық мінездің бәрін жинастырып, қасиет ұстаған екен ары қарай алып шығып кету біздің міндетіміз екен, әруақтың міндеті екен, әруақ ортадағы Алла мен жаңағы тірінің ортасында жүрген дәнекер шырылдап бізді дұрыс жолға салу мақсаты олардың. Олар бізді мазалайды, біз оларды емес. Ал әулеталарының басына барып, Құран бағыштап, зират еткен кезде олардың әрқайсының қасиеттерінен бізге беріледі екен. Би болса, би әділдік, әділеттілік, көз ашықтылық, көріпкелділік, сондай қасиеттер бізге тамшы болса да бізге беріледі екен. Ол кісілер Алладан тілеуді бізге береді екен. Бізде сондай қасиеттер пайда болады екен. Ол бекерден бекер зиярат етудің де маңызы, қадір қасиеті де өте-өте жақсы, не керек тірлік, өте жақсы тірлік. Оны бару керек, оны ашық-шашық болып барсаң, ол жердегі басқа ашық-шашық барған адамдарының жын шайтанын қосып алып, одан бетер қиындай түседі тірлігің. Ажақ барсаң, тек қана сол әулие аталардың қасиетінен алып қайтасың. Батырлы болсаң, батырлықты, намыс биік ұстаған сондай керемет қасиеттер аласың. Рухың көтеріліп, бір ерекше адам болып жетісуіңе сол әулие аталардың қасиеті болмаса, олар бермесе біз алған жылжуымыз болмайды.